бүгін мұнай бағасы 3%-ға арзандады. Бұған Еуропадағы коронавирустың жаңа толқыны себеп болып отыр. Өндірушілердің пандемия болмаса да, пайда болған кейін шектеулер жанармайға деген сұранысты азайтуы мүмкін, деген қорқынышы бар. Соңғы айда Еуропадағы вирусты жұқтырғандар саны 2 есе өскен. Соңғы санақ бойынша 10 миллион адамнан COVID анықталыпты. Сондай-ақ нарық осы аптада ақштағы президент сайлауына байланысты туындайтын тұрақсыздыққа дайын отыр. Брент маркалы мұнайдың фьючерсі 3,61%-ға төмендеп, баррелі 36,57 долларға бағаланып отыр. WTI-дің бағасы барреліне 34,37 доллар, 1,97%-ға арзандапты. АПШ-тағы эпидахуал трейдерлердің тікелей бақылауында. Қазір оларды Еуропаға туған күн Америкаға да туа ма, деген сұрақ алаңдатып отыр.